Кеш шарық қадырлы көрермен жетсу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Алдымен қысқаша эпидемиологиялық ахуалға тоқталсақ, елімізде өткен бір тәулікте 813 адамнан коронавирус анықталды. Бірер сағат бұрын ғана баспасөз мәслихатын өткізген сала мамандары елде инфекцияның таралу деңгейі өсіп келе жатқанын айтты. Енді өзімізге тоқталсақ, бізде облысымызда Ұйғыр ауданының Шонжы ауылына блок бекет қойылды, тосқауыл бекет. Кеше 21 тұрғыннан инфекция анықталғанына байланысты карантин талаптары күшейтілді. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Ал студия қонағы Талдықорған қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі басшысының міндетін атқарушысы Нұрбақыт Құдайбергенұлы. Нұрбақыт мырза, студиямызға қош келдіңіз. Енді алдымен сөз басында айттым ғой, елде эпидемиологиялық ахуал күрделеніп келе жатқан мамандар айтып жатыр. Осыған байланысты дезинфекциялық шаралардан бастасақ. Бізде қазір Талдықорған қаласы бойынша 7 тасымалдаушы кәсіпорынмен 28 бағытта маршрутта жүріп жатыр. Біздерге күнде бізде соңғы аялдамада сағат 10-нан түстік сағат 3-те екі рет дезинфекция жұмыстарын жасалады. И кешке жақын парктерде қайта дезинфекция жұмыстары жүргізіліп жатыр қазір. Қала аумағында 200-ге жуық автокөлік қатынайды екен, күнделікті оның бәрін қадағалап отыра ма? Бір мамандар бар ма қадағалайтын? Бізде 196 автобус қазір бағытта жүр қазір бүгінгі таңда. Оның бәрі бізде СУПУПы деген бар, бізде органдар. И және біздің мамандармен бастай байланыстамыз. Біз мониторинг группа бар, бізде акиматтың қасында құрылған. Кешке жақын күндіз жаңағы адамдарды маскас кию және кешке жақынға дезинфекция жұмыстарын біз қадағалап отырамыз. Қадағалау жұмыстары бар дейсіз. Енді мына қоғамдық көліктер инфекцияны жұқтыру жағынан ең қауіпті орындарға жатады ғой. Алдағы уақытта мына антисептик жабдықтармен қамтамасыз ету жоспарда бар ма? Ондай мүмкін бе? Енді антисептик просто жаңағы қоғамдық көліктерде енді кіріп елдер шығып ілетін жер жоқ автобустарда. Енді ол жерде елдердің бәрі қазіргі таңда қолдарының өздерінде қазір адамдардың өз қолдарында бар қолданып жүр өз елдер. Түсінікті. Нұрбақыт мырза, енді негізгі мәселеге көшсек, кешелі бері талдықорғандықтар біраз әбігерге түсті десек болатын шығар. Жаңа жүйеге қоғамдық көліктегі бірден үйренісіп кету оңай емес қой. Енді біз бұрын жол ақысын қолма-қол төлейтінбіз, енді арнайы электронды төлейтін болдық. Бұл себебі не себепті бұл қолға алынып жатыр осыдан? Бұл цифрлық Қазақстан мемлекет бағдарламасы аясында бізде 25 қарашадан бастап осы электронды жүйесін енгіздік Талдықорған қаласы бойынша. Қазіргі таңда бүкіл қала маршруттарында валидатор мен терминалдар орнатылды елдер төлеу үшін. Қазіргі таңда біз постановление шығарғанбыз, қаулы мына тариф бойынша. Бұл жерде тарифте көрсетілген жол ақысы если қолма-қол жүрсе, қолма-қол төлейтін болса 120 теңге, немесе карточкамен, немесе банкілік карточкамен төлесе 80 теңгемен. Қазір елдер қазіргі таңда солай жүріп жатыр. Бұл цифрлық Қазақстан бағдарламасы аясында қолға алып жатқан нәрсе. Жаңа қолма-қол төлесе 120 теңге дедіңіз. Не себепті 120 теңге болып бекітілді? Енді диптариф. Немен байланысты бұл? Сараланған тариф дейді, бізде диптариф деген атында тұрғы сараланған тариф болғаннан кейін бұл жүрді, қараңыз бұл жүрді. Если жаңағы қолма-қол ақша жасау үшін, например, мысалы дейді, олимпиада карточкасы қазіргі таңда өте ыңғайлы. Қазір бұрынғыда ешкім қолма-қол ақша емес қазір, ешкім ұсақ тиын ұстамайды. Мынаны осыған карточкаға ақша сап қоясыз, ақша саласыз да жүре бересіз 80 теңге. 80 теңге бассаңыз, бұрынғыда 80 теңге. Ал қолма-қол ақша болса 120 теңге бол. 120 теңге мен ойлаймын, бұл қала тұрғын қонақтары ғана қолданады деп ойлаймын кейінгі. Қазіргі таңда уже бүгінгі күнге дейін бұл карточканы уже 12 мың адам сатып алды қазіргі таңда. Осы қараша айынан бастап Шымкент қаласында да дәл осы жүйе енгізілген болатын. Оларда қолма-қол ақша болса 100 теңге төлейді екен. 100 теңге қолма-қол. Осыған байланысты бізде неге жоғары баға? Енді халықтың несіне байланысты шығар, жерде тұрғындардың санына байланысты шығар деп ойлаймын. Халықтың санына байланысты? Иә. Жақсы түсінікті. Бұл енді бағаны монополия бекітеді ғой? Антимонополия комитет бекітеді.
Енді осы картаға тоқталсақ, бұл картаны қайдан аламыз, жалпы сатып аламыз ба, бұл карта қанша тұрады, қай жерде? Картаның Қазпоштадан қазіргі таңда бөлімшелерінде сатылуда, және Олимпия несінде офистерінде сатылуда. Бұл картаның құны 500 теңге. Бұл 500 теңге сатып аласыздар да, мына артында жазылып тұр. Сіз бұны активтей аласыздар телефонға. Активтей еткеннен кейін барып, осы телефонмен уже осыған ақша жібересіздер. Немесе Киви кошелек ішінде Олимпия деген приложение бар, соған да ақша салуға болады. Бұл өте ыңғайлы. Ақша салуға болады дедіңіз, арнайы орындарға барып салама ақшаны. Мысалы, Астана Нұр-Сұлтан қаласында бізде қоғамдық көлікте мынандай жүйе екен. Жаңағы карталар бар ғой, әдетте қолданатын, жалақы алатын деген сияқты. Сондай карталармен де төлем жасауға мүмкіндік қарастырылған. Бізде қалай болады? Бізде, если бізде ана банк карталары есімен жолаушы қосымша Wi-Fi арқылы интернет ашқан болса, например, бізде Каспи Голдта, бұл жерде Wi-Fi деген мына жерде несі тұр? Ондай жолақ болса, сонымен де төлей бересіз. Каспи Голдтың несімен, банковый карта бірінші уровеньмен. Халық банкпен төлеуге болады. Сол құрылғыны туралы айтып беріңізші, сол құрылғыны. Бізде олар аталады валидатор и терминал деп. Валидатор автобустың артында тұрады да, и жүргізушінің алдында терминал тұрады. Сол терминалға бір қоғамдық көлікте бір емес екі аппарат қойылған, иә. Біреу валидатор, біреу терминал. Терминалмен жаңағы WhatsApp арқылы, телефон арқылы қаржы аударуға болады. Қаржы аударуға болады. Және бұл жерде 9 әдісі бар, қарастырған. Бұл жерде SMS төлем, SMS пассажир, мобильді қосымша, және MPS дейді ғой, MPS мобильді, если сізде Android болса, телефонда, сонымен QR-кодпен де төлей бересіздер. QR-код арқылы төлей беруге болады десе. Қазпоштадан өзге қай жерден аламыз бұл картаны? Қазпоштадан және қазір Олимпиадың офисінен алуға болады. Олимпиадың офисі қазір. Енді біз қала шағын болғанмен қоғамдық көлік өте көп, халықта тығыз орналасқан, бірден бір күннің ішінде жаңағы картаны алу екі мекенжайды айтып тұрсыз ғой. Мекенжайларын дұрыстап түсіндірсеңіз, жаңағы атап тұрған мекеменің мекенжайы қай жерде орналасқан? Бұл Талдықорған бүкіл Қазпошта бөлімшелерінде, бізде қала бойынша Қазпошта бөлімдері әр мөлтек ауданда орналасқан. Және жаңағы Олимпий, бізде қазіргі Астана проспектісі көшесінде атамекен астында бірінші подвалда отырады қазір офистер. Олимпий жаңағы сіз атап отырған Олимпий серіктестігі сол бір мекенжайда ғана отыра ма? Бір мекенжайда олар, иә, бір жерде офистер бар. Ертең мына осы картаны алу үшін ұзын сонар кезек болып кетпей ме? Біз қазіргі таңда Қазпошта арқылы уже 12,000 карточка саттық қазір. Карточка уже әзірленіп, уже халыққа таратылды. Түсінікті, Нұрбақыт мырза. Енді егер құрылғы істемей қалған жағдайда қандай да бір кедергілер болып қалса, төлем қалай болады? Бізде жаңа қаулыда айтып кеттім ғой, қаулыда бізде көрсетілген, мына қаулының екінші несінде электронды жолақысын төлеу жүйесі жарамсыз болған жағдайда көлік картасы арқылы төлем жүзеге асырылатын жолаушылар тегін жол жүру мүмкіндігін алады. Егер құрылғы істемей қалған жағдайда жолаушылар жолақысын төлемей қоюына болады, тегін жүреді. Егер осындай бір келеңсіздіктер туындаған жағдайда арыз шағымды кімге айтады халық? Жүрді арыз шағым болған кезде, бұл жерде қараңыз, жаңағы олимпиаде бізде бұл жерде КРУ деген бар, контрольный ревизионный управление дейді. Қазір олар келеді, например, сіз жолақысы төлемей өтіп кеттіңіз, олар келеді де сіздерге кәдімгі айыппұлға дейін салады. Негізінде жаңағы бізде қазіргі таңда WhatsApp желісінде, Instagram желісінде біздің жұмыстың нөмірлері бәрі жазылған қазіргі таңда. Бізге қазір күндіз түні телефондар түсіп жатыр. 24-32-57. 24-32-57 телефон нөміріне осы қоғамдық көлікке жаңа жүйеге қатысты қандай да бір сауалдар туындайтын болса, хабарласуына болады. Енді әлеуметтік желіде осы аптада талдықорғандықтар аялдамаға қатысты шағымдарын жазып жатыр. Оқып көріп отырған шығарсыз. Не себепті қазір жылы аялдамалар жабық тұр? Қазіргі таңда бәрі ашық аялдама. Барлық аялдама ашық тұр? Бәрі аялдама ашық. Бірақ әлеуметтік желіде жазылды ғой. Қала бойынша бізде 21 жылы смарт остановкалар орналастырған. Иә, қомақты қаржыға салынған заманауи аялдамалар. Қомақты қаржыға салынған 8 миллионға салынған остановкалар, иә.
тұрғындардың шағымы негізсіз бе? Жоқ, негізсіз болған кезде бұл карантин кезінде біз мамыр айында жапқанбыз болатынбыз. Скопление болған соң кейін адамдар көп-көп неткеннен шоғырланған жерлерді біз жауып қойғанбыз уақытша. Қазіргі таңда күннің суытқанына байланысты барлық аялдама кешендері ашық болып тұр қазір. Қазір енді қоғамдық көлікке тоқталсақ, жалпы жаңа айттық қой, қала бойынша 26 бағыт бар, 200-ге жуық. 230 автобус резервте жүр бізде қазір, резервпен алған кезде. Мысалы, қаладан қашықтағы бізде саяжайлар бар қой. Иә. Шайқорған, Үйтас, Қызылтас дейміз. Сол жаққа қазір қанша аралықта жүреді көліктер? Қазіргі таңда жаңағы бізде автобустардың енді олардың ара қашықтығы алыс болғаннан кейін 10-15 минутты құрайды қазір. 16-ші маршрутпен және бізге 1-3 дачаларға жүреді және 2-ші автобус Ащыбұлаққа жүреді. Олардың жиеліктерін біз алдында 20 минутқа болған, қазіргі таңда 10-15-ке қысқарттық. Қала ішінде? Қала ішінде 7 минут қазір. Қала ішінде 7 минут. Аға, түсінікті. Енді тағы да бір сауал туындап тұр жаңағы жаңа жүйеге қатысты. Құрылғыны кім орнатады? Әкімдік пе, әлде бізде тасымалдаушы компанияларға жүктеліп отыр? Жоқ, бұл жерде қазір үкіметтен бір тиын шыққан жоқ. Бұл жерде жаңағы инвестор бізде Олимпия деген жеке серіктестігі Алматы қаласында орналасқан. Сол кісілер қойылған, бұл үкіметтен бұл жерде шығын шыққан жоқ. Үкіметтен шығын шыққан жоқ. Түсінікті, жалпы қоғамдық көліктерге қатысты бізде үнемі айтылатын шағымды білесіз ғой. Қоғамдық көліктердің тазалығы, жалпы осыған қатысты жаңа 7 тасымалдаушы кәсіпорын бар дедік қой. Бүгінде автобустардың жағдайы қандай, қаншалықты жаңарып жатыр? Соңғы рет қашан жаңарды? Біздің қазіргі таңда қала бойынша 30% қазір ескіріп тұр автобустар. 30%-ға дейін автобустар ескі. Биылғы жоспар бойынша 700 СПК несімен бізде қазіргі таңда биылғы жылғы 61 автобус алуға тапсырыс берілді қазіргі таңда. Тасымалдаушы кәсіпорындары өздері не берген, не тастаған заявлениелерін. Қазіргі таңда солармен жұмыс жасалып жатыр. Жылдың соңы емес, енді осы келесі жылдың 21 жылдың бірінші кварталына шейін алып қалуымыз мүмкін 61 автобусты. Бұл негізінгі автобустар қазіргі таңда қазір қалада бізде Сарықапта промынан бір автобус келді. Тестті режимде қазір жүріп жатырмыз. Қазір көрген шығарсыздар, қалада бір автобус жүр жоқ, ұзын автобус 8-8 метр. Оның ерекшелігі қандай? Өзге бұрынғыдан қазіргі жүріп жатқан автобустардан кішкене үлкен, сыйымдылығы. Бұл жерде 56 адам, 20 адам тұрып тұрады. Бұл жерде мына мүгедек жандарға арналған пандус қойылған және мүгедек адамдарға арнайы үш орындық белгіленген бұл жерде. И өте жылы. Жылы, и бұлдың бір жақсы жері, бұл қоғамдық көліктің ауаға не шығармайды, дизель шығармайды, бұл негізінде газбен орнатылған. Алматы қаласында да қазір газбен жүретін автобустар алынып жатыр. Қазір осы біз. Енді қазір бізде қанша автобус сол газбен жүретін жаңа соңғысы ма? Бізде газбен жүретін автобус жоқ. Қазір біз беріп атқан 61 жаңа сатып алатын автобус бәрі газбен келетін болады. Алдағы уақытта сондай автобустарға өткізу жоспарда ғой сонда? Иә, мен келесі жылы айттым, бірінші кварталда біз 61 автобус алуға уже қазіргі таңда нелер жасалып жатыр, жұмыстар. Түсінікті, қоғамдық көлікке қатысты айтып жатырмыз ғой. Енді тағы да бір шағым қоғамдық көліктерге қатысты көп жиі жұрттың арасында айтылатын тегін жүретін жаңағы зейнеткерлеріміз бар, оқушыларымыз бар, тоқтамай кетті, алмай кетті деген сияқты ол үнемі айтылатын нәрсе. Жалпы осыған қатысты қандай да бір тексерістер жүріп тұра ма сіздерде? Бізде қазір осы әр апта сайын осы тасымалдаушы кәсіпорын директорлерімен дөңгелек үстел өткіземіз. Бұл жерде арыз шағымдарды сол жерде қарап оларға айтылатын шағымдар және бізде былтырдан бері осы көліктерді тоқтамай кеткен бойынша бізге өте көп шағым болған былтыр қыстың күні тоқтамай кеткен. Сол жүргізушілерге біз тасымалдаушы кәсіпорындарына өздерінің айыппұлдарын салып даже жұмыстан шығарып жіберген жағдайлар болған.
қазір күнде бізде 70-тен асқан кісілер тегін жүреді. Ол бізде әлі сақталды қазір. Және көп балалы аналар қазір. Көп балалы аналар, зейнеткерлер, мүмкіндігі шектеулі адамдар деген сияқты арнайы бір топқа әкімдік мемлекет жеңілдік жасап жатыр. Жеңілдік жасаған, иә, біз қазір көп балалы аналар, мына 4 баласы мектеп жасындағы және күміс алқа, алтын алқа бізде тегін жүреді автобуста. Қазір жаңа жүйемен де ол сақталама, ол сіздерге ешқандай карта сатып алудың қажеті бар ма жоқ па? Біз былтырғы қаржы бөлінген, қаңтар айына дейін. Қаңтар айынан кейін тағы қарастырамыз. И бізде жаңа балалар да осы уақытқа дейін тегін жүрген. Осы уақытқа дейін тегін жүрген енді? Ол енді қазір қарастырылуда. Бізге осы жылдың соңына шейін оқушылар тегін жүреді. Келесі жылдан бастап жаңа тариф, жаңа мүмкіндіктер болуы мүмкін. Әлі қарастырылды, қазір қарастырылып жатыр. Түсінікті, Нұрбақыт мырза, енді хабарымыздың аяқталуына да санаулы секундтар қалыпты. Ендеше жаңа түсіндіріп кеттіңіз ғой осы картаға қатысты. Тағы да қысқа нұсқа қайдан алу керек, қалай, жолдары қандай түсіндіріп кеткеніміз артық болмас? Иә. Мына олимпий картасын қазір сіздер. Мына бүкіл Талдықорған қаласында Қазпошта бөлімшелері бар. Ол әр мөлтек ауданда қазіргі түнде 500 теңге сатылуда. Оны қазір елдер айтады ғой, қазір очередь жоқ қазіргі таңда. Біз қазіргі дайындалған, біздің қазіргі таңда 40 мың картаның 12 мың мыңы бүгінге дейін сатылды, әлі сатылу үстінде. Құны 500 теңге? Құны 500 теңге, иә. Ішіне қанша қаржы салса да? Өзі біледі, иә, өзі білесіз. Өзіңіз қанша жасасаңыз да бұл жара... Бұл картаның белгілі бір жарандылық мерзімі бар ма? Бұл жарандылық мерзімі жоқ. Алдыңыз осы қанша, жоғалып қанша ұстайсыз ғой. Жоғалып қанша. Түсінікті, Нұрбақыт мырза, енді жаңа жүйенің тиімді тиімсіздігін уақыт көрсетер. Ең бастысы халыққа игілігі болсын дейік. Ал сіздің бүгін студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Қадірлі көрермен, осымен тікелей эфирді аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде аман сау болыңыздар жүздескенше.